қайырымдылық ең ізгі қасиет жақсыл жасауға сыққан жандар қайырын көрсін демек біз. ал қайғыдан қабырғасы қайысқан отбасына алла сабыр береге. жыл басынан бері төтенше жағдайлар департаментінде 66 алты өрт оқиғасы тіркелген былтырға қарағанда 34 төрт пайызға артып отыр тілсіз жаудың басым себептері пештегі ақаулар электр желілерінің тұйықталуы және қараусыз қалған балалардың отпен ойнауы қазіргі департамент қызметкерлері әр сенбі күні барлық қала аудан бойынша жеке тұрғын секторды аралау жұмыстары және халыққа түсіндірме үгіттеу насихат жұмыстары жүргізілуде рейдтік шаралар ұйымдастырылған уақытта департамент қызметкерлерімен бірлесіп қазтрансгаз аймақ жұмысшылары волонтерлар жергілікті полиция қызметкерлері бірігіп іс шараға қатысады